Қала станциясына қатынайтын қоғамдық көліктердің қатарын арттыру қажет. Бұл тұрғындардың талабы. Өйткені ауыл облыс орталығына іргелес жатқанымен мұндағы қарашаның барыс келісі қиындаған. Автобустардың жүру кестесі жергілікті жұрт үшін қолайсыз. Тұрғындар аялдамада бір сағаттан артық уақытты автобусты тосуға мәжбүр. Осылай деп редакциямызға қоңырау шалған азаматтардың арыз шағымдарын 77 News-тің тілшілері тыңдап қайтты. Кімге керек жоқ біз. Жақында мен оған айтып, ой, біз жаздық деді. Қан ұзан кейін екі ай өтті. Неужели халық өмір бойы осындай шаршап, осындай шалдығып, біздің жанайқайымыз ешкім тыңдамайды. Қоғамдық көліктердің сирек қатынауы былай тұрсын, тұрғындар айдаладағы аялдамаға 2-3 шақырым жаяу жүріп баруға мәжбүр. Қоғамдық көлік болған соң неге ауыл ішіне кірмейді деп шағымдануда. Онымен қоймай қараша қосымша автобустар қосып, жүру кестесін де өзгерту керек деп жыларман. Вообще жүрмейді. Мен өзім бүгін, например, 1 сағат өткенде суықта 1,5 сағаттап жаурап қалып тұрғандарым бар. Мен уже қалғандарын айтпасам, өз басым сондаймын. Мен 1 сағат, 1,5 сағат мынандай суықта тұру деген дұрыс емес. Сондықтан мен ол түбіне барып басқа айтпай-ақ, осындай графикті жөнге салуға болады ғой. Автобус қалай болса солай жүреді. 9 номерді автобус бар, ол 1 сағатта жүреме, 1,5 сағатта жүреме, міне күтеміз қай уақытта келеді. Олардай шулаған бұқара мәселенің оң шешімін табуын сұрайды. Жүріп тұрулары қиындаған тұрғындар тіпті қалалық, аудандық әкімдіктердің табалдырығын тоздырған, бірақ еш нәтиже жоқ. Жауаптылар құрғақ уәдемен ғана шектелуде дейді. Мәселенің мән-жайын білу үшін Қостөбе ауылдық округінің әкімін іздедік. Ондағылар бұл мәселеден бейхабар емес екен. Неге бейғам болғандарын былайша түсіндіреді. Әулиеата транспанс дейді ғой. Сояққа хатпен де әкім өзі де жеке барып сөйлескен оқысыдырмен, графиін қойылған беріліп ат, былтыртан мен беріліп деп атыр, и барып та жатырық. Олды орындаймыз, жүрет автобус дейді, бірақ нәтиже шықпай атыр. Осылайша әкімнің орынбасары қоғамдық көліктің қатынауын қамтамасыз ететін автопаркті кінәлады. Бұл жағдай былтырдан бері келе жатқанын айтады. Арыз шағымымызды да жеткізгенбіз. Айта-айта Алтайды Жамал апам қартайдының кері келді дейді. Өте убыточный маршрут, маршрутқа автобуслар келет, кетет, ешқандай пайда жоқ. Сондықтан бізде осы совхоздан мынау мыңбұлақтан пісіреді. Өте ұзақ маршрут. Белгілі болғандай бекітілген 6 автобус үздіксіз ағылса, аралығы 9 минуттан болады екен. Қазір Алтаудың тек 4-еуі ғана жүріп тұр. Қалған 2-еуі жөндеуде. Аралығы 12 минуттан дейді жауапты маман. Алайда күні кеше GPS қондырғылар арқылы қарағанда 4-еудің тек 2-еуі ғана көзге түсіп еді. Бір уақытта 2 ақ автобус деген ақылға қонымсыз секілді. Бірақ жылдан бері шешімін таппаған шетін мәселе. Қашан шешілетінінде Тараз Трансмотор жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы да білмейді. Бір анығы мәселені біле тұра шешуге де асығар емес. Ал наразы тұрғындардың талабы тыңдалмаса қала әкімдігіне дейін баруға бар. Рахат Күзберген, Ғани Айдарқұлов, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.